Assalamu alaikum, kurmetti Maңғыстау телеарнасының көрермендері, назарларыңызда Төрлетіңіз бағдарламасы. Сіздермен бірге мен, Рамазан Мұратбекұлы. Адам баласы дүние есігін асқасын қоғамның толыққанды мүшесі болады. 12 мүшесі сау адамзат айналаға, ортаға пайдасын тигізіп, мемлекеттің өркендеуіне өз үлесін қосады. Ал бүгінгі біз сөз еткелі отырған жандар ше, әсіресе мүмкіндігі шектеулі спортшылардың еңбегі ерен, ел намысын қорғап жүрген жігерлі жандар. Бүгінгі біздің тақырыбымыз жігерлі жандардың жетістігі. Ал енді келген қонақтарымызбен танысайық. Қош келдіңіздер. Алға спорт клубының басшысы Құралбек Сейітов ағамыз және де осы құраманың ойыншылары Ырзабеков Қанатбай, Құшбаев Солтанбек, Оңғарбаев Мұрат ағаларымыз. Қош келдіңіздер. Емін-еркін отырайық, әңгімелесейік. Ал енді әңгімемізге тұздық болсын деп сюжетке назар аударайық. Биыл Жаңаөзен қаласына 55, ал Алға спорт клубына 30 жыл толды. Мерекеге орай тірек қимыл жүйесі зақымданған спортшылар арасында отырып ойнайтын волейболдан жарыс ұйымдастырылып, шараға аймақ басшысы арнайы қатысты. Дүбірлі додаға еліміздің Батыс Қазақстан, Ақтөбе, Атырау, Қызылорда, Түркістан облыстарынан келген 32 параспортшы мен 4 команда қатысты. Олардың қатарында Өземнайгаз, Маңғыстау әкімдігінің командасы, Қазпетродрилинг және Жұлдыздар командасы болды. Шарада отырып ойнау волейболынан Қазақстан құрама командасының бас жаттықтырушысы облыс әкіміне Азия ойындарында жеңіп алған кубокты табыс етті. Ал жарыс қорытындысында Өземнайгаз командасы жеңіске жетті. Айта кетейік, елімізде паралимпиадалық спорт түрлері тәуелсіздік алған тұстан бері қолға алынған. Біз әрмен қарата сұхбатты жалғастырамыз. Алға мүгедектер спорт клубы. Біздің қонақтарымызға қояр сұрақтарыңыз болса, сауалдарыңыз болса, төмендегі телефон арқылы қоңырау шалып, немесе WhatsApp желісі арқылы сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады. Ал енді өздеріңізбен танысып өтейік. Алғашқы осы клубтың басшысы Құралбек Сейітов мырза, танысып өтейік, әңгімелесейік. Ал құрметті жергілікті біздің телеарна, рахмет сіздерге. Алла разы болсын, біздер шақырып, ескеріп осында елеп отқаныңызға. Әрине, біздер өзімізді мүмкіндігі шектеулі жандар деп есептемейміз. Біздің мақсатымыз, алға қойған мақсаттарымыз бар. Соған жетуге осындай жұмыстар атқарып жатыр енді барымызша. Алға спорт клубы, яғни жаңа өзен қаласында осыдан 30 жыл бұрын құрылған, яғни. Сол жөнінде айта кетсек, клубының құрылуы жайында, құрылымы жайында. Біздің клубты Қылышбаев Амантұр дейтін ағамыз, қазіргі таңда өте белсенді мүшеміз біздің де. Сол кісі ашқан 93 жылы, 93 жылы ашқан, содан бері күні кеше 30 жыл болған екен. Сол 30 жылды арнап кеше жарысадық. Сол 30 жылдан бері біз Қылышбаев Амантұрды бастаған, одан кейін Қосаман дейтін ағамыз бар. Содан кейін сол 2009-дарда осы клуб енді үлкейгесін жастарға берейік деп ұйғарып, өзі осылай шешкен екен. Содан сол Қылышбаев Амантұрды бастағаннан бері біздер сол Азия чемпионы болды екі дүркін. Қылышбаев Амантұрдың өзі Азияның үздік ойыншысы болды. Содан бұл Алматыда оқу жүрген жерінде көрген екен осында отырып ойнау волейболын. Сосын оқу бітіп келгеннен кейін осы өзенді ашып бастаған. Өзеннен көп жерге себепші болды енді ашуына. Содан бері міне Қазақстан 11 дүркін чемпионымыз. Қазіргі таңда күні кеше осы Амантұрды ағамыз алған олимпиада лицензия 28 жыл болған екен. Одан бері енді күттік дейік. Яғни 28 жылдан кейінгі олимпиада қалып жатырған лицензияларыңыз. Астанада өткен Азия чемпионатында лицензия ойнатылды, былай айтқанда. Сол жерде біздің батырларымыз, ел құрамасы бар, ана жақтан батырларымыз жиналып, мына спортшылар отырып ойнап волейболдан. Соған қол жеткіздік. Енді ол біздің үлкен арманымыз, ол дейтін неше жылдан бәрін күткенде деп айтсам да болады. Ортақ жеңіс біздің. Бәрекелді. Ал енді 30 жылдық мерейтойды тойладыңыздар. 30 жылдық мерейтой қарсаңында сіздерде үлкен көлемде жарыс өтті. Сол жарыс жөнінде айта кетсек. Біздің мына бәріміз бірдейміз, кемсуді білмейміз дейтін бір өзіміз сонда ұйымдастырамыз. Осыдан 3-4 жыл бұрын өзенде. Сол кезде біздерді көп тани бермейді. Мысалы, басқа виттерге рекламадан қажетті болмай қалады. Оларға көрермендер де күшті болады олардың. Бізге көрермен де келмей қалады. Біздің жарысымызда өзіміз қала беретін жайымыз бар еді. Соны біз ойластырдық.
Onu bir internetten görüp kalgam. Bir voleybolistler kaleskede oynap atır eken. Eki sol eki komanda oynap atır, oyun bitkenden keyin bär turup ketti da bir mügedek bala tek. Soğan bola, bir mügedekke bola bär voleybol oynaganda. Şeteldin körgenim bu, şetel internetten körgenim. Osı oy tut, nege men süйтпеске? Nege men baldarды осылай bir özi baldarын өсіп ортаға тартып бір-бірімізді көмектесіп қазір енді таныстырмасақ танымай қалып отыр ғой бәр жерде солай ғой жаңғызым үні шықпас деген сияқты. Содан сонда ой тут. Бәріміз бірдейміз, кемсіз білмейтін бір сөз таптық та, ұйқас сөз. Соны қала әкіміне айтып, ол кезде Мақсат Ұмарбаев болу керек әкімде. Сол кісі бар кезде айтқанбыз, осылай бір ойнайық сіздермен. Сіз бізбен келіп отырып ойнаңыз. Ақ қалат абзал жандарына врачтарға айттық, енді денсаулықты қадірлейтін солар ғой. Сосын мына байтқанда полиция қызметкерлері, сосын прокуратура, солардың басшыларына бәрін айтқанбыз. Соның ішінде Өзенмұнайгаз басшылығына айтқанбыз. Сол бәрін бір ойнағанбыз. Үлкен бір жарыс жаттық осының алдында. Сол сәтіне түсіп кетті. Содан бұл жарыс жыл сайын өзара өсіп ойнайтын болып қалдық. Сол күндер күні өтіп, бұл жарыс сұранысқа ие болып кетті. Адамдар ұнай бастады. Мен мынау дейтін бөлек екен. Сіздермен мына қол жоқ, аяқ жоқ демей, біздермен отырып ойнайды. Негізі біздің спортта отырып ойнау волейболына сау адам болмайды ғой. Бірақ біздің кездері болды. Сол кезде мен өзім сол арасында ойнадым, 11 дүркін чемпион болдым солардың арасында. Сол кезде бір адам да тек. Ол бір адам, екі адам қайтар, үш адам қайтар, ол айтуы басқа, көруі басқа ғой. Сол кезде осы жарыстан кейін біздерде өте керемет отзывтар шығып бастады. Біздерге дейтін көзқарас бөлек болды. Біздің мен батырлар деп айтамын, өйтіп шәкірт деп айтқым келмейді, неге екенін білмеймін. Сол негізгі батырлар ғой, әңгіме шыны. Иә. Сол батырларымызды таксиге мінсек те танып атады. Бір жаққа базарға барып отсақ та танып атады. Кейде бесплатно апарып тастайды. Сондай бір деңгейге жетіп қалдық. Аллаға мың дау шүкір. Сол кезде солардың Өзенмұнайгаздың демеуімен, әкімшіліктің демеуімен сол жарыс мауқымды дейді ғой, ауқымды шара болып кетті. Соңында осы депутат төрағасы Жаңабай аға шатасып отырсын. Сол ағаға барып айтқанбыз, осылай болса біз сіздермен отырып бір ойнасақ. Иә, облыс көлемінде шыққанбыз. Сосын Нұрай Асқарұлы Ноғай ағамызға облыс әкіміне ол кісіге де алдына өткені ешқандай кедергі болған жоқ. Бір сөзден ғана қолдады. Біз де қуанып кеттік. Ойбай, бұны баяғыда неге айтпадыңыз деген бір. Неге өзім барам, өзім қатысам деген. Екі ай бұрын мысы. Екі ай бұрын біз сосын осы шараны бастап кеттік. Сол демеушіз дейміз ғой. Былай айтқанда бәрі қаражатқа тіреледі ғой әрине. Иә. Сөйтіп сол күні Каспий Каспий тренинг дейтін мекеме. Дренинг. Дренинг, мекемеге жаңа барып, ол кісі ақшылай тек бірден ешқандай демеушілік көрсетіп кетті. Содан бастады, бастамасы. Сосын Қазмұнайгаз президенті Мағзұм ағамыз сол кісі де демеушілігін көрсетіп кетті. Содан осы жарыс осындай деңгейге дейін осындай жасадық та. Енді мынандай масштабына өте керемет отзывтар күшті болып, команданы жаңағыдай бөліп, жаңағыдай облыс әкімдік бір команда болды, Өзенмұнайгаз бір команда болды. Сосын жаңағы жұлдыздар дейді енді. Жұлдыздар шақырды. Басқалардан келді ғой. Басқалардан келді. Мына біздің алда қазіргі өнер саласында жүрген жұлдыздар шақыртып, КВН-де жүргенде. Жайдарманшылар шақырып, әншілеріміз солар келіп, арамызда болсыншы, олар да біз туралы енді сахнада жүргенсін, әрине біз туралы ақпарат болсыншы деп шақырғанбыз. Ол өте керемет болып кетті, оларға да ұнаған екен. Сонымен осы жарыс өте көңілді, әлі сол позитивті нотада әлі басыла алмай жүрік. Соның жаңа несіне қалай айтсам болады, жаңағы былай айтқанда біздің жарыстың осындай әдемі болуына әліге дейін ашыла алмай жүрік десек болады жаңағыдай. Яғни жарыс ойдағыдай өтті. Ойдағыдан да жақсы өтіп кетті. Өте керемет өтіп кетті. Ал енді жалпы бұл Алға клубында бұл волейболдан басқа қандай спорт түрлері бар тағы да? Бізде штанга дейтін бар, зіл темір көтеруден. Шашка бар, теннис бар, арбада билеу, сосын жүзу бар, сосын пара дзюдошылық. Енді күрестен де көрейік деп. Одан да Құдайға мың да шүкір, Қазақстан сол призері болып, сондай үлкен нәтижемен оралып жүр қазір. Яғни спорттың көптеген түрлерімен қазір айналысатын біздің бауырларымыз және де әр спорттың өзінің жаттықтырушысы бар яғни. Енді ол таңда кішкене қиындау болып тұр әрине, жаңғыз өзім деген сияқты. Сосын жаңағыдай яғни барлығына үлгеріп. Иә, сондай алланың бір күш қуат берді ма, соны жүргізіп жетісіп жүрген. Ал енді осы біздің клубымызда жалпы қанша спортшы жаттығады сонда? 60-қа жуық спортшы бар.
60-ға жуық ол спорттың әр түрінен, яғни. Әр түрінен, әр түрінен. Боча бар, сол жерде боча деген шығамыз жақын арада. Ол бочадан да біздің біз қызымыз Айдана дейтін ұлттық құрамаға кірді. Тағы жан штанга дедім ғой. Ақмолда Шалқардағы жас өспірім балдар бәрі. Олар да сол күні кеше чемпионат мерейден Дубайда сол жерде 3-ші орынға ие болып, үлкен нәтижеге жеткізіп, ол келгенде әкешесі де бәрі тек сен қасында жүрсе болды бізге, мотивация болса болды деп айтатын еді. Мен айтамын, жоқ, көресіз ертең медальмен келеді деп. Сондай бір шегелеп бір айтып кететін бар. Енді ол бір сенерім бар ма? Бір әуелі Алла ғой енді біздің бар сенеріміз. Содан ол айтады, жаңа Шалқар дейтін батырым, ағай, сіздің сеніміңіз ақтай деп. Міне, қазіргі таңда ақтап келатыр десең де болады. Бүкіл Қазақстанның қазір медалін жаңа туымызды желбіретіп жүрген батырымыз. Яғни жас жеткіншегіміз қазіргі таңда біздің чемпионымыз ұлттық құрамада. Ал енді осы келген қонақтарымызбен танысайық. Ең бірінші Қанатбай ағамызбен өзіңізді таныстырып өтсеңіз, құрамаға қалай келдік, қай жастан бастадық, емін еркін сұхбаттасайық. Жалпы есім Мырзабек Қанатбай Азаматович. Осы спортқа келу себебім осы Сейдов Құралбек Мырзаның арқасында. Өзім мына 2 жыл, 2.5 жыл болды осы келгеніме осы спортқа. Алға клуб, мүгедектер спорт клубына. Себепкер осы ағамыз, өзім жалпы жұмыста со Жаңаөзен қаласында спорт бөлімінде жұмыс жасаймын. Со Сейдов ағамыз осы бізге спортқа келеді, енді спорт айналасы болғасын бірге жұмыс жасаймыз. Сол кезде келіп жүрді, мен келіп жүргенде ол байқамаған мен көпті кішкене, мені мүгедекте ойламай, сосын уақыт өте келе сол байқап, сол мен маған айтып, бізге клубқа кел, бізде осындай волейбол бар, айтады қол бойыңыздың қолыңыздың дейді, соған қызығып, сосын менде сөйтіп жүргенде 1-2 айдан кейін осы Алланың қалауымен осы Құралбек ағаға хабарласып, осындай біз сіздің клубқа барайын деп едім, қалай болады дегесін. Ағамыз қуанып қарсы алды, сау болсын. Сол осы 2.5 жылдан бері осы Алға мүгедек спорт клубында жаттығып жатырмын. Аллаға шүкір, әйтеуір нәтижелеріміз де бар деп ойлаймыз. Жарыстарға шығамыз жыл сайын. Өткен жылы мысалы бұрын соңды бармаған жерлерге барып жатыр осы Алға мүгедектер спорт клубының арқасында. Қазақстаннан бөлек шетелдерге шығып жатсыз. Шетелдерге шығып жатыр жалпы балдарда. Енді өзім жалпы волейболда осы алдыңғы шеп дейді жаңағы шабылушы сол неде көбірек жұмыс жасаймын жалпы өзім да атакующий дейді. Команданың фишкасы. Бәрекелді. Ал енді осы командаға сізді 2.5 жыл бұрын шақырмас бұрын басқа жерде қызмет жасадыңыз ғой сіз, яғни? Иә, қызмет сол спорт бөлімінде жұмыс жасадым. Жаңаөзен қалалық. Жаңаөзен қалалық. Ал бұл команда шақырғанға дейін жалпы осындай ойынға өзіңізде құштарлық болды ма? Жалпы спортқа қызығушылық болды, әсіресе енді ер бала болғасын, футбол қараймыз ғой, футболға қызығасың. Былай жалпы чемпионат волейбол, тұру ойнау волейболдарды арасында қарайтын едім, қызығамын да жалпы спорттың түр түріне. Мысалы олимпиадалар болсын, бокс болсын, әйтеуір жанкүйерміз спортқа, бұрыннан осы спортқа келмей тұрып та. Енді осы отыр ойнау волейболына келдік. Қазіргі енді мақсатымыз осы отыр ойнау волейболын ары қарай дамытып, жетілдіріп, алға қарай не қылып, ұмтылып деген сияқты. Әйтеуір осы Сейдов Құралбек мырза осы бізге жігер беріп, мотивация беріп деген сияқты сондай нелерімен, ақыл кеңесімен сөйтіп бізді не қылады, үйретеді. Бәрекелді. Ал енді Сұлтанбек бауырымызбен танысайық. Қашан келдік, волейболға деген қызығушылық қашан басталды? Менің атым Сұлтанбек Күшбаев. 2009-да келдім. Волейболға яғни? Волейболға. Рахмет сөзге келіп едім сол. Бірінші барайын деп айтқан жоқпын. Этажда тұрғанда. Яғни 2009 жылдан бері сіздерде жаттығып келе жатыр. Этажда көргенде сол қарап Құралбек ағамыз сол. Яғни осы ағаларымыздың қолдауымен осы командаға келдіңіз. 2009 болса
қазіргі таңда ардагер ойыншыға жақындап келе жатыр. Сұлтанбек бауырымыз. Бәрекелді. Сұлтанбекті сыртынан көріп қалғанмын. Енді инсульт дейді ғой, бір апталық кішкене жұмыс жасаған қарамайды. Сосын көріп қалып, мен сол 3-4 сөз отырам ғой өзім. Қасымда да үй жақын екен. Өтіп атып көріп қалып, Сұлтанбек осында жарысып бар, спортсмендер бар, уайымдама, өмірде әлі алда талай жетістікке жетесің дейді. Сосын бұл айтқан әкешесі, не спорт ол? Сосын біздерге деп келемеш қылдың ба деп түсінген ғой. Енді мүгедекке спорт туралы айтқан кезде көп адам түсінбей қалады. Иә. Не айтып отырсың дейді да мысалы. Басқа бір әлем айтып отырған сияқты. Сосын айтты, сол басқа әлем бар сол. Сол әлемге барайық бірге. Сол әкешесімен ақылдасып, әкешесіне айтқан, ол айтады, "Е, осындай бір орта керек еді балама енді, ол дос керек. Біздерде кішкене енді общение дейді ғой, жаңа мәміле. Қазір мәміле жетісіп жатыр ғой, сау адамның өзінің арасында бір-бірін сөйлесу қазір қалып. Сол ғой бізге орта керек. Сосын Сұлтанбекке де жүріп кетті. Сұлтанбек келіп негізі волейболға енді бізге былай айтқанда тек екі қолы бар адам керек қой енді былай айтқанда. Айтам, сенен мықты волейболшы шығады деймін. Сол арамызда жүр, қазір Құдайға мыңдай шүкір. Иә. Яғни 14 жылға жуық уақыт болды. Осы алға құрамасында өнер көрсетіп келе жатқаныңызға. Бәрекелді. Әрмен қарата енді Оңғарбаев Мұрат ағамызбен ашық әңгімелесейік, танысайық. Қашан келдік бұл құрамаға? Осы 2009 жылы естіп, алға мүгедек спорт клубы бар деп, бірақ бармадым ба, сосын бір күн кездестік. Құралбек осы құреке бір ат қойын деп, сыйлы ағасы, мен екіміз жасымыз бірдей, бірақ мен оны сыйлап құреке деп айтамын да. Осы кімдерге де жас балдарға айтамын, сыйлаңдар деп. Сол танысқанда мен негізі шахмат ойнайтын едім. Шахмат ойнап жүргенде келіп, шахмат ойнаймын деп келген адам клубқа. Енді ол келе берсейші, сосын тренировка істеп жүргенде шахмат ойнаймын, қапталда волейбол ойнайтын еді. Қызып кетіп, мына не волейбол, қандай ойын түрі деп енді сұрадым, құреке, енді менде ойнап көрейінші, кірейінші деп та, сол кезде кіріп көр, бірақ қиындау болатын шығар, бірақ саған невозможно болуы мүмкін, бірақ сенде де мықты волейболшы болып шығасың деп. Сол кіріп ойнап кетіп, сол жәрмен басында сонымен келе жатырмық 14 жыл бері. Яғни сол спорт кешенінде шахмат ойнап жүрген жеріңізден бұл кісілердің көзіне түстіңіздер. Сіздер қалай байқадыңыздар бұл кісіні? Мен енді былай айтқанда біздің спортта бір мынандай қиын жер деп айтсам болады да. Ең қиын жер басқа спортта да адам таңдайды ғой. Мысалы басқа спортта да қараған адам тұрады, оның ішінен керегін таңдайды. Бізде ондай жоқ. Бізде бір адамнан бірдеңе қылуымыз керек та. Мысалы ол кісі спортта хабар жоқ болса да, соны олимпийский чемпион шығаруымыз керек. Сондай. Сол себептен сол Мораны көрдім, енді бізге қолы бар адам керек та волейболға. Сосын отырған кезде біз қимылдауымыз керек, ол тағы қол керек болады. Сол кезде Мора енді қол жоқ, жаңағы жұмысына жарақат алғаннан кейін үйде жатып қалған. Сосын айтамын да, сені мықты волейболшы шығады деп айта салғанмын ғой енді былай айтқанда. Өзім білемін, сондай заттар бар. Айтқышпын ба соны? Көп айтып қоямын мен. Адамға жігер сыйлайсыз. Иә, главное бізде дейтін бір сол жылы сөз ғой. Сол жылы сөзіміз аямасақ елімізден бәрінен, соны жігіттерге аямаймын жылы сөзін. Сосын бұл кісі де ойланды, енді маман айтып тұрғасын, неужели шығады деп. Міне қазіргі таңда Қазақстанның тұру ойнау волейболынан 8 дүркін чемпион. Тұру ойнауын, сосын отыру ойнауынан 9 дүркін призер. Жағажай волейболдан жақын арада көптен күткеніміз, неше жыл, енді 14 жыл дедіңіз ба? 14 жылдан бір финалист болғымыз келіп, неше жыл мына чемпионат Қазақстанда. Күні кеше осы жақын арада жағажай волейбол финалға шығып, мына осы жігіттердің арманына жетіп отыр. Арман орындалмайды, арман жоқ дейді ғой. Алдына мақсат қойсаң деп айтқан. Сосын кеше айтып отыр енді, мә, құреке, алға мақсат қойсаң болды екен ғой деп та. Сол себептен біздер мақсатымыз айқын болса болды, бәріне Құдайға шүкір жетіп жатыр қазір. Яғни қазіргі таңда өзіңіз бапкер болсаңыз, сіздерде бапкердің көмекшісі әлде тек қана бұл кісілер құраманың ойыншысы ма? Қазір Орынғанбаев, Оңғарбаев Мұрат дейтін әрі көмекшім десем де болады. Жаңа қағаз жұмыстары бар, тағы да сондай жұмыстары бар. Сосын кейде біз ана ұлттық құрамада болғасын көбінесе. Яғни сіздер сөзіңізді ойлайын, өзіңіз ұлттық құраманың бапкері екенсіз яғни. Бапкер болғанда аналитик дейді ғой, жаңағы сарапшы. Қазақстан ұлттық құрамасының. Ұлттық құраманың сол бапкері, сол жақта да төрт бапкеріміз ғой, төртіншісі біз өзім боламын. Бас жаттықтырушы Тахауов Бауыржан. Содан кейін Нәтеуов Ернар, сосын Кәртаев Тұрлан дейтін. Сол үшеуі, сосын төртіншісі жаңағы мені өздері тағайындаған. Қазір сол жақтамын көбінесе, ұлттық құрамада жүреміз қазіргі таңда.
көнекше сол лицензия сол құрамамен бірге сол алғанбыз. Алғанбыз. Бәрекелді. Ал енді Қанатбайға сізге сұрақ қоя кетейік. Жалпы енді сіздің келгеніңізге бұл жігіттерге қарағанда жақын уақытта 2,5 жыл уақыт болды. Бұл ойыннан алар әсеріңіз қандай жалпы өзіңіздің? Әсер сол өзіме айтыр жаңа осы ойынның қызығы бар. Ойынның қызығы бар деген сияқты рахаттанасың мысалы. Махаббат дейді ғой, әр спортқа саласына деген сияқты. Осы спортқа деген махаббат, сосын өзіңді жігерлеу. Сейіл Құралбек ағамыз да жігерлейді бізді мотивация. Соған үлесіп өзімізді жаңағындай күшімізді салып деген сияқты. Тренировка жасаймыз бастайын аптасына 3 рет. Сол жерде нәтиже шығарып, қызығушылық. Біз тренерімізге өзіміз хабарласамыз, тренировка қашан бастай, қашан ойнаймыз, сол сияқты біз өзіміз жүгіреміз да, махаббатымыз ғой, ол соған тренерімізге мәз болады, мысалы махаббат қой әр нәрсеге де, сол сияқты жарысқа шығамыз, жарыста да қуанамыз бірге, командамен, мысалы әр қалаға барамыз, облысқа барамыз деген сияқты. Яғни жай ғана қызығушылықтан басталған дүние қазіргі таңда үлкен жетістікке әкеліп жатыр. Жетістікке. Бәрекелді. Ал енді Мұрат аға, бұл кісі 2,5 жыл болса, сіздің осында құрамада жүргеніңізге 14 жыл уақыт болды. Сізде басында әсер қандай болды, қазіргі таңда қалай жұмыс жүріп жатыр? Не деймін? Мынау деген семья ғой. Семьяда ауыз біршілік болып, со ауыз біршілік мақта болса, бәрі күшті болады. Любой затқа нәтижелі болады, махаббат та болады, әр затқа жету болады мақсатына. Ең мақты бапкерінің еші мотиватор болса, любой нәрсеге жете аласың. Ең сыйластық болып, семьяда махаббат болса да, қалған бәрі болады. 14 жылдың ішінде мысалы жарыс көп жарыс болды. Көп жерге бардық. Ең мықты зат білем, біздің әңгімеміз таусылмайды. Жарыс та ля-ля-ля-ля-ля, жарыс та ля-ля-ля-ля, әңгіме таусылмайды. Дәл өріңізден яғни жалықпайсыз. Жаттығуда да әй әңгіме айтамыз, жаттығуда жаттамыз. Жаттығудан кейін шыққанда үйге шейін әңгіме айтып, сол жақта бір тұрып қаламыз, 3 сағат сөйлесеміз. Енді болды дегенді тартқаннан тағы айтып кет, тағы жиналамыз. Табырса сөйлесеміз. Үйге жеткесін, телефонмен, WhatsApp-пен әлі сөйлесеміз. Біздің мына махаббат деген сол спортқа деген мықты болғасын, соған дәрежеге жетіп жатыр екен шала. Яғни осы волейболға келгелі бір жанұямыз. Ал енді өзіңізге сұрақ, волейболда жалпы қанша жігіт қазір құрамада қанша жігіт бар? Өнер көрсетіп жүрген, жарыстарға шығып жүрген. 15 шақты отырып ойнап волейбол. 15 шақты жігіт. Себебі біздерде ардагерлер бар. Өте ардагерлер қазіргі таңда сол Ұңғарбай Мұрат сол ардагерлердің тренері. Сол 14 жылда мына біздің Ақтауда Құлыш Нұрал дейтін ағамыз бар. Ол қаншама жылдан бері? Қаншама жылдар. Ол да біздің мотиватор, өте позитивный кісі. Сол кісіге қарап біз көп нәрсені үйрендік десек болады. Мен негізі 80% сол кісіден алғанмын. Құлыш Нұрал дейтін ағамыз. Бұл Қазақстан ұлттық құрама бапкері болды. Осы айтқанда Маңғыстаудың еңсесін көтерді десем болады. Сол кісіге қарап өстік қой енді. Сол кісіден алған тәжірибенің бәрін осы жігіттерге істеймін да, сол көрген. Мен де біреуге қарап өстім ғой енді. Солай ғой. Сол кезде бұл жігіттер қазір 15 шақтымыз біздер. Ветеран бәрін қосқан мен бөліп жара алмаймын да. Соның ішінде ветерандарымыз қазір мына төрт дүркін чемпион Қазақстан. Яғни біздің ардагерлеріміз. Ардагерлеріміз мықты қазір. Өзі 5-ші чемпионат болды, соның төртеуінде бірінші орында болды. Өзіміз қазір ұлттық құрамада, қазір енді өзім ұлттық құрамада аналитикпін ғой, тренер. Ол да бір бала кезде арманым болды менің де. Оған жеткім келді. Менікі тек жаңа әрекет қой, ала берекет деген сияқты. Сол оған да көзге түстім ба, енді солай болды енді. Қазіргі таңда Ұңғарбай Мұрат ұлттық құрамамыз тұрып ойнау волейболында. Соны Онай Бержан бар бізде, Алиас Мақсат дейтін бар сол жігіттер. Сосын отырып ойнау волейболынан Маңғыстау құрамасындамыз қазіргі таңда команданың бәрі. Көп бірақ енді
балдар. Яғни жаңадан келіп отқан балдар бар. Енді қазір оның атын біреу есінде, біреу есінде, бұлар көп болғасын, мен бәрін бірдей жаттауда енді. Яғни біздің алға құрамасының жігіттері, ойыншылары ұлттық құрамада да өнер көрсетеді. Бәрекелді. Ал енді осы жаңа Мұрат ағамыз айтып кетті, біздер дайындықта да бір-бірімізден жалықпаймыз. Дайындықтан шықсақ та бір-бірімізден жалықпаймыз деп, жол жүрсек те, сапарға шықсақ та деп, сол жайында айтып кетсеңіз. Бізде көбі енді үйден бастайыншы енді. Үйде қазір заманы бар, телефон дейтін бар қазір. Үйде телефон соқса, балдарың ба дейді, батырларың ба дейді, үйде келіншің. Иә, болды онда, 2 сағат сыра босамайды деген дейді, осындай бір әңгіме қалыптасқан арамызда. Біз енді мына сбор дейтін нәрсе бар, 10 күн бірге жүреміз, пойызда бірге отырамыз. Ана жатқан жатақханада бірге жатамыз. Сөйтіп 10 күн бірге жүріп, бір бітпейтін әңгіме бір-бірімізбен жиналып алып, әңгімен бітпейміз. Сол 10 күннен кейін келіп, енді болған шығар деп ойлайды ғой, өзіміз де ойлаймыз, кейде шаршамаймыз ба бір-бірімізден деген сияқты. Сол кезде үйге келіп, сосын маған соқса қанат айтқандай, Рызабек. Ағай, түрін күсек дейді, кеше ғана келдік қой, демалайық та енді, адамбыз ғой. Келіншегімді сағындық деген сияқты. Ана баланы сағындым, келіншегімде шаруам бар деген сияқты бір сондай болады ғой енді, семья боласың. Бұрын бала кезінде осы Кулышев Нұралы, Қылышбаев Амандұрды, Лұқпанов Қарасай, Қошағұл Нұрлыбек, иә, біздің енді алдыңғы буындарымыз ғой, осыларға өстім ғой, сол кезде айтатын еді. Осы әңгіме сол айтатын еді. Ол кезде мен үйленбегенмін. Сол кезде ойлайтынмын, мен затын айтады ғой, түсінбедім деп. Артынан үйленгеннен кейін түсіндік қой енді сол затты. Сол енді балдарым енді жартысы үйленген ғой, ол кезде үйленбеген. Содан енді тренировка шақырамыз, тренировка барып алып, бір күн келген кезде біздер кейде андай болады, ол кезде спорт залы біздің спорт залымызда тифайл алып қоямыз кейде. Сол тифайлды қоямыз, шайымызды қоямыз, жаттығу жайында қалады жаңа. Енді и так жаттығудан келгенбіз, отырып алып 2 сағат жаңа не шай ішеміз. Шайды тағы әңгіме айтамыз жаңа. Сосын бір екі партия жаңағыдай жаттығу жасаймыз да, кетіп батырып жаңағы развалкада сірә жаңағы гүр-гүр әңгіме, шығып батырып тағы әңгіме айтамыз ғой енді. Мен жаңа бұл жаққа сіз шақырғасын ақтауда таксиде келе жатсақ, бір қызық жерін айтайын. Таксиде келе жатсақ, ту таксиде мінгеннен әңгіме айтқанбыз ғой. Түскеншеден әңгіме айтқанбыз ғой, таксист айтады. Біз сіздерге бір счетчик қойып қойса ауызға банкрот болып жатырсыздар. Сол сияқты Құдай сақтап, счетчигіміз жоқ енді Құдайдың берген. Енді адам айтады ғой енді, барымен мақтанамыз ғой енді. Мысалы жолға шыққанда да әңгімелесіп отырсаң тез жетесің деп айтады. Тез жетесің, шопырға да қызық болды, ол да қызық. Ой, сіздерде мынандай спорт бар ма? Оларға да ақпарат болып қалған. Біз ана шетелде жүрген жетістіктерімізді айтамыз, Қазақстанда жүрген қызық жерлерін айтамыз. Ойында болған бір ситуациялар болады, ойында бір қызық заттар. Енді мен Мұратқа пас бергенмін ғой, шетелде жүрдік сол кезде. Пас бергенде доп әдемі келген, енді ол допты енді ұрмау енді мүмкін емес та. Ол доп бет ұрған кезде ортасына өтіп кеткен ғой енді. Соны қоймай айтамыз да енді, бір зат мысалы жетеді сол бізге, сол бір 10 жыл айтамыз. Әзілдейміз. Ондай көп енді, есімізде қалғаны осы да қазір. Ал енді қызықтар деп жатсыздар, жалпы жарыстар жайлы айтайықшы. Қай қалаларда, өзіміздің Қазақстаннан бастап, әрмен қарата шетелде, қай елдерде жарыстарда болдық? Біз енді, негізі біз жаңа өзен болып, еш уақытта олай не қылмаймыз, шығып, Ақтаумен бірігіп шығамыз. Енді Маңғыстау облысы болғасын, әрине біз бір жасақтаймыз. Соның бас бапкері енді Кулышев Нұралы, сол өзі шешеді, кім бару керек, кім бармау керек. Біздерден мысалы балдар, дайын балдарды қарайды, Ақтаудан қарайды, соны жан жақтан жинайды да, бір состав дейді ғой енді, бір құрама шығарады да, сол составпен жастар барамыз. Біз Польшаға көп барғанбыз. Польшада өте мықты, ол кезде біздер чемпионбыз ғой. Сол кездерде біздер шетел көп шақырады. Олар да енді мықты командамен жаңағы алмасу, тәжірибе алмасу үшін бізді көп шақыратын. Чехия көп шақырды бізді, Дания көп шақырды, Финляндия көп шақырды біздерді. Сосын біз мынандай нүрекең бар кезде мынандай бір спорт көріп қалдым дейді, біздің жаңағы бас жаттықтырушымыз Кулышев Нұралы. Үш адам құмда ойнайтын, пляжный жағажай. Сол Финляндияда бастадық ең бірінші. Сосын білмейміз оның тәртібін, білмейміз. Барсақ енді үш адам ойнайды ғой. Үш адам ойнағанда ол қайсы капитан екенін білмейміз ол кезде. Сондай бір тәртіптерін түсінбегенбіз. Сосын Кулышев Нұралы енді позитивный адам ғой, ол да кісі. Короче, бізге қалай судья айтады солай ойнаймыз дейді, не де болса. Сол ойнадық. Ойнағанда сол жерде біздер ең бірінші барғанның өзінде үшінші орын алып кеттік. Яғни Польшада бірінші. Жоқ, Финляндияда. Финляндияда бірінші рет барып. Бірінші рет барып, сол жағажай волейболды үш ойынып. Үшінші орын, полуфиналист болып, үшінші орын алып кеттік. Одан кейін бұл ойынға деген тағы қызығушылық арта бастады осы жерде. Одан кейін біз уже жаңа өзен болып шығып бастадық уже. Нұрекең екі команда болдық, енді дамыдық қой. Сол кезде біздер нұрекеңдер тұрып ойнап шығып жүрді, біздер жаңа өзен отырып ойнаудан 8 рет чемпион болдық. Осы жағажай волейболдың 8 дүркін чемпион болдық.
Сол Финляндиядан басталган жарыс, Финляндиядан басталганбыз, э. 8 рет сиздерге чемпиондук алып келди. Алып келди. Бир кызыгуучук пайда болду. Ол кезде кызык жерлер болот, эн ана судьяны тыңдайбыз деп айтып койду го, Кулышев Нурал агабыз. Энди ортада капитанбыз Нурал, а, ким Мурат. Бул судья менен айкалышып отур, артта оюн жүрүп отур. Бул айкалышып отур, эки адам ойноп отур. Мусун мен мыякта тым, э, Мурат курсун болду. Судья керек эмес, энди болду, бул жерде оюн керек биз деп. Жок, аны дурус эмес. Бул кичкене неге жакын го, энди орус кылды го, энди тартипке жаксы. Мына тартипке жаксы багарат да. Аны тартип бузган го, видимо, жана энди бүйрөгү бурады го, ар судья өзүн. Сол бүйрөгүнө бурду энди, ондайлар болду энди. Сол кезде мен айтам, курсун, ул энди биз өнөрүбүздү көрсөтөйк бул жерде, неде болсо жаңа өзүн батыр кала дейбиз, батырлыгыбызды көрсөтөйк бул жерде жаңдай деген сыяктуу. Сол кызык жер болуп, сонун айтам, Мурат сен кесип жетишип атсың, биз суу ойноп жетишип атып, в общем, три в одном болуп кетти ана жерде. Ал энди сол жарыстарга, мисалы ар элге бардык, жетиштиктерибизди айта кетейикчи, осы биздин көрөрмендерибиз бар көрүп отурган, кай элге барганда кандай орундар алдык өзүбүз. Биздер Чехия элинде жарыста болгондо биринчи орун алдык. Жылдан умутуп отурмун энди, бир эки жыл бар. Чехия каласында болгондор. Анталияда жагажай волейболунан финалист болдук, экинчи орун алдык кумда ойнодон. Яны бул жарыстарга ар мемлекеттен келди. Жан жактан ар мыкты жыйналат бул жерге. Ар мемлекеттин мыктылары жыйналат. Содан Түркмөнстан мемлекетинде барып биринчи орун алып келдик. Россиядан экинчи орун алдык бул жерде. 9 мемлекет болду. Лондонда барып, 2012-де эсимде эле. Перед олимпиада биз как раз ужасга барып келдик. Сол кезде өтө мыкты командалар жиналган экен. Сол жерде биринчи орун алдык. Ошол жерде биринчи орун алдык. Сосын Польша элинде экинчи орун алдык, үчүнчү орунду алдык, экинчи орунду алдык. Финалист болдук ошол жерде да. Көп энди бир эсимде, бир эсимде. Көп деген калаларда жеңиске жетип жатырсыздар. Баракелде, ал энди болсо жигиттеримизге сурак коя кетейик. Жалпы оюн барысында кызыктарды сиз айтып өтсөңүз. Сиз энди жаңа алдыңгы шепте турам дедиңиз. Команданын фавориту, фишкиси сиз, ягъни. Кумда ойногон. Сизде кандай кызыктар болду? Жалпы кумда, кум жагажай волейболунда ул жерде эмне го? Мисалы, кум бийиктүү болот, чем ана классикалык волейболдон көрө, э? Менинки вообще колум узун болушат го, карсыластар уже блоктон узун турат да. Сеткиден уже вертикалдуу эсе чыгып турат колум, карсыластар уже эмне кылат жанагы блок кой дейт, ана кой коймой ак кой, шанс жок деген сыяктуу. Лучше бүйтип астынан күтүп алайык дейт, блок коймойт да, мен кирген кезде уже доп келет, салып отура беребиз. Мисалы алар сиздин тек гана ударыңызды тирейди го, болду деп тоскоол коймаса ол блок көмөктөшпөй калат. Карсыластар мисалы мен алдыңгы шепте турганда доп маган келатканда уже булар карсыластар эки адам или үч адам болуп блок коет. И олар менин боюмду биледи го, көрүп жүр го. Улар жанагындай айтат, жанагы коймой ак коюң, уже керек эмес, лучше арттан күтүп алың дейт. Мен бирок ал артка эмес, он сетканын дал алдына тастайм, уже мүмкүндүк жок да уларда. Кеше сол соңгу өткөн жылы Актөбөдө жарыста, сол Спартакияда болуп, сол жерлерде жанагы Таразда ойнаганда да уже айтат да, жанагы мен жанагы поляга кирип келем го, замен алсам го, алдыңгы шеп мен алысканда жанагы карсыластар жанагы эмне кылат, ой мына жокер келатыр дейт да. Жокер, яны сизди командаластар баарлыгы жокер деген атып койду. Сол сыяктуу жанагы карсыластар, ой болду го, эмне кылмай ак коюң дейт да, жанагы блок коймаң деген сыяктуу да, уже бизге шанс жок деген сыяктуу кызыктар болот. Ана карсыластар дубул шапалактайт, жанагы мисалы эмне кылып. Яны футболда көп гол салган футболисти бомбардир деп айтып жатат. Биздин бомбардир. Ягъни биздин бомбардирибиз. Бомбардирибиз. Баракелде. Мурат ага, сизде оюн барысында энди кызык жагдайларды айтып жатыр. Кандай кыйынчылыктар болду? Спорт болгандан кийин энди спортто басында маган энди мына отурмайтын волейбол, турмайтын волейбол калай болсо да, эки колду болгон колайлы. Менде энди алакам жок болгасын, басында кыйын, доп кабылдоо кыйын болду. Энди катты келет доп, сол кезде колума ооратын эди басында. Жамен-жамен үйрөнүшүп, сонун дамытып, эни Куралбек Курекеден сурап, бир маан тауып бериш, калай не болот, калай ыңгайлуу болот деп, сонун
Üstünden енді басына алу қиын болды, шегініп астан алып үйретті. Сол замен сол астан үйреп алдық, үстінен алып үйрендік. Дамытып, дамысымен келдік. Жаттығу барысында бірте-бірте жайлап оғанда үйренісіп кеттіңіз. Ал енді Құралбайға осы қаншама жарыстар көріп жүрміз. Қызық жағдайдың барлығын айтып жатырмыз. Жарыс болғаннан кейін болады. Ең бір қиын ойын сізде қай мемлекетпен болды? Біз енді футболмен салыстырамыз, яғни Лига чемпионының финалы дейді. Тартысты ойын болады. Сіздерде де бір сондай тартысты ойын болды ма? Бізде сол Лондонда болды. Германиямен кездестік. Сол кезде финалға шығуымыз керек болды. Финалға шықтық. Финалға шығуымыз кезде қиын болды ол кезде. Сол кезде Германиямен ойнайтын кезде соңғы доп болды. Сол кезде пас маған келіп қалды. Сол ойын бізге өте қиын болды кәдімгідей бір. Судья жақтан қысым болмады бірақ, өте әділ болды, бірақ соперниміз мықты болды. Немістер дейтін енді былай дамыған ел ғой. Олар олимпиадаға шығып жүрген команда. Олимпиадада сол кездері сол екінші орын алды, үшінші орын алған шығар, шатаспасам. Сондай команда, сол командамен ойнаған кезде біздерде өте тартысты қиын болды. Жаңағыдай бір эмоция болды ғой, ато іштегінің бәрі шығып кетті десек болады. Сол кезде соңғы доп, бұл жерде енді волейболда енді бір білмеймін өзімізде болады. Соңғы допты басқа бір ұрған жақсы, бүлдірсе сол. Сол кінәлі ол, сол кінәлі. Сөз алған келмесе екен деп тұрасыздар ғой. Сосын пас маған келді, соңғы доп мен біреуге беруім керек та. Енді ол кезде де енді намыс қой. Намыс ойнағасын. Артта Алтай Ерубат дейтін бауырымыз бар. Бүгінгі таңда қазір ұлттық құрамада ол жігіт, сол екеуміз бұйырса қазіргі таңда сборға кетіп жатырық. Алдымызда жаңағы Азия ойындары ғой. Ертең 18-інде Алла қаласа Қытайға ұшамыз. Сол жігітке артында отырады. Енді көбіне алдына қарап отырсын, алдына береді деп ойлады көп немістер. Енді көбіне солай болады да. Артқа беру ол енді рискованный нәрсе. Енді бұл жерде мен рисковать етпесем, мен уже қиын болды да, рисковать болмайтын болды. Ол маған айқайлап отыр, берме, берме, естілмейді ғой, өзімізге естіледі да. Жоқ, мен алдыма бере салдым артқа. Енді пан или пропан дей ма орысша. Сол кезде алланың құдіретімен соны салды, сол салғанын күйлі әлі ұмытпай жатырмын ғой сол жігіттің соңғы добын. Бүгінгі дейін айтамыз, әлгіні айтамыз. Соны әлгіден құшақтайды ғой. Сен неге бердің маған? Ең соңғы пасты шама келгенше өздеріңіз алғыларыңыз келмейді ғой. Қай ойыншы болса. Волейбол болсын енді. Команда ойында. Ал ол жігіттің салған голы, яғни сіздерге жеңіс сыйлады. Лондон қаласында. Лондон қаласы жеңіс сыйлады. Яғни сіздер бұрыннан олимпиадаға қатысып жүрген Германия ұлттық құрамасын сол кезде жеңіп өттіңіздер. Бәрекелді. Ал енді осы жалпы жарыс кезінде былай сұрақ қояйын сізге, еліміздегі жалпы осы азаматтардың спортқа деген қызығушылығы қалай? Осы біздің отырып ойнау волейболына деген, осы өзіміздің өңірімізді деп айтсаңыз. Өңірімізде ме? Қазір таңда өңірімізде өте жақсы. Бұрындары біздер дейді, мысалы Алға спорт клубы 6-4 адаммен жүретін еді. Себебі тек волейболмен шектеліп қалғанбыз ғой. Сосын менде андай туды себебі дейтін, волейболға штанга көтеретін балдар бар. Екеуміз штангаға қол күресте мықтылығы бар. Тағы бір баламыз қол күресте күні кеше чемпион болды. Сол сияқты қыздарымыз бар. Олар енді волейбол команда жоқ қой. Олар ойната алмаймыз. Сол себептен оларға теннис ашып бердік. Танцы в коляске дейді, арбада билеу. Соның бәрін ашу керек болды. Енді ол қиын әрине, оның бәрін алып жүру. Оны бөлек бір мотивация ма, или бөлек бір жігер керек та. Мен тәуекел қылдым, жастығым бар ғой, Құдайға шүкір. Мен жалпы мына спортқа келгенімнің өзі мен анамның мамасы дейді ғой, әжемнің аяғы жоқ болды. Сол кезде баламын, сол қасында жүргенмін. Ол бірден аламын десе, ол кезде қиын. Жүгіріп барып жаңағы суын әкеліп береміз, жүгіріп алып нанын әкеліп береміз, шайын әкеліп береміз, дастархан жайып береміз. Дастархан жайып бергенде оны қайта жинау керек. Сол бас аяғында өзім жүрдім сол кездері бала кезімде. Сонда ойлағанмын, өзім бала кезде спортпен айналысқанмын ғой, боксермін ғой. Сол кезде ойлағанмын, осы егер аяғымыздан айырылып қалсақ қандай жағдайда боламыз ертең деп та. Содан осы спортқа барымша көмектесемін деп ниеттеніп жүрдім, мүгедектерге көмектесемін. Сол алланың қалауымен осылай келгенбіз. Қазіргі таңда сол қазір бұрын 6 шақты жігіт едік, қазір енді 60-қа барып қалдық. Соған қарағанда қызығушылық жақсы. Өзіңіз осы уақытқа дейін бокспен айналысып келдіңіз. Иә. Бокспен айналысып келіп, осындай бауырларымызға қамқор болуға, яғни жаттықтырушы болуға түрткі болған. Анам. Осы анамыздың, әжеміздің, өзіңіз бала кезден көріп өскеннен кейін осы спорт түріне келдіңіз ғой, яғни. Иә.
Ал енді осы кеше өткен 30 жылдық ойынымызда облыс әкіміне Азия Кубогын табыстадыңыздар. Сол жөнінде айта кетсек, яғни естелік ретінде ме, сыйлық ретінде? Иә, енді жақсының жақсын айтып нұр тасын дегендей, облыс әкіміміз Асқар Ноғайырұлы қашан барсақ та бізге есік ашық, даже қызметкерлеріне де тапсырма беріп қойды. Егер де осы құрал деген жанды соқса, әр уақытта қабылдауымыз, қабылдаңыз деп. Сондай бір сондай поручение дейді ғой. Яғни келген мәселені сізде тез дереу шешуіңіз, ұзартпаңыз, кідірмеңіз деп осы айтып қойған. Соның бүгінгі дейін жалғасы тауып отыр. Енді күні кеше сол Азияда ұтқан жаңағыдай ұлттық құрама болып Қазақстанның жеңісі ғой енді бәрі. Сол кубогымызды ұлттық құраманың бас бапкері Тақауов Бауыржан ағамыз өзі келіп, мен ойладым ғой кубокты ортақ қалып жатқан екен или жарысқа подарком екен деп. Жоқ, Құралжан, мен осы рахметімді айтқым келді. Себебі дейтін, өңірді дамытып жатқан әкімдерге біз әрқашан дұғадамыз. Біздің енді былай айтқанда дұғада қыламыз ғой, енді сол дұғадамыз деп рахметіміз ғой. Алла разы болсын, осындай ел ағаларымыз аман жүрсе, біз мынандай жарыстарды жасап үлкен деңгейге жетіп, қазіргі таңда әлемдік деңгейде рейтингте қазір өте мықтымыз. Отырғыны волейболы қазір әлем деңгейде біздер ондықтың, бестіктің қатарындамыз. Ол енді үлкен нәтиже, ол үлкен еңбек, ол әрине мына қолдаудың арқасы. Мына ел басшылары, әр өңірдің басшылары осындай қолдау көрсетсе деген үмітпен алып келген ғой. Яғни біздің спортшыларымыз оның барлығына дайын. Қолдау болса, қолдау болса дайын біздер. Біз енді жаңағыдай рахметімізді аямаймыз енді. Ал енді осы инклюзивті топтардың басқа ойыншы, жалпы басқа құрамаларға қарағанда жетістігі статистика бойынша әлдеқайда жоғары. Біздің басқа ойыншыларымыздан, осы біздің бауырларымыздың ойнаған спорттары, бұл жерде қандай спорт сонда бұл? Фишкі бөлек па, сіздерде дайындық басқаша бола ма? Сол соңғы кездері осы сұрақтар көп қойылып бастады. Мен жауап таба алмай қалдым, көп таба алмай жүрмін. Білмеймін деген жауап бере беремін. Енді ана уже мынандай тікелей эфирге келіп қалған кездерде кішкене әйтеуір ойланасың. Жауап бар ғой деген сияқты да. Иә. Айта алмаймын, сен мынаны айтсам, бол келмейді. Тонан айтсам, бол келмейді. Енді мен өзім ойлаймын, ол Құдайдан берген бір дар дей ма, қалай айтсам болады. Сондай деп түсінемін, себебі өздерінде берілген дарын жігіттердің. Иә, иә, ол ар жағында сосын махаббат қой. Мына спортқа дейді, любой нәрсеге егер де жаңдай жаныңды бермесең, нәтиже болмайды. Адал бір қызмет жасаған кезде Құдайдың өзі де көз жоқ дейді ғой. Аққа Құдай жақ деп айтпай ма? Сол сияқты бұл жерде адал жүру керек та, сосын бәрі күшін салу керек бұл спортқа. Енді мен де өз жұмыстамын, былай айтқанда мұнайшымын. Сағат кешке шаршап келеміз енді, былай айтқанда үйде 6 балам бар, олар да сол келеді. Әке уақыт бөлмейсің бізге деп. Сол енді өмірім осыған арнағаннан кейін мен оларға да айтқанмын, бір нәтижеге жеткенше осылай болады енді, осы жүрсін болса енді, мені осылай қабылдаңыз енді деп үйге де айтып қойғанбыз. Үйдегі келіншегім айтады, бізде бармыз айналайын, айналаңда бізде жүрміз деп та. Сол сияқты оларға айтамын, сіздің дұғаң арқасында деп онда қызықтырып жіберемін мен де. Қазір көріп отырса енді ол да мойындап жатыр. Бір қуатым болды ғой фишкіңіз. Енді бір қуатым болды. Сол көп сұрайды енді, осы сұраққа шынымды айтайын, жауап осы деп шештім енді. Былай айтқанда спортқа махаббат болмаса әрине ол ештеңе шықпайтын белгілі ғой енді. Бәрекелді. Енді жаңа сіз айтып кеттіңіз, Алға спорт клубында 60-ға жуық біздің қатысушыларымыз бар. Яғни жаттығып жүрген бауырларымыз, ағаларымыз. Осы біздің командадан бөлек басқа чемпиондар бар ма біздің клубтан шығып жатырған? Яғни жаңа Шалқар бауырымыз жайлы айттыңыз. Бізде осыдан 3-4 жыл бұрын екен, ұмытпасам, бір пойыз біз өзенде бір газельді қаққан. Үлкен сондай бір үлкен бір уақиға болды. Сол кезде бір 13 жастағы қыз аяғын айырып қалды. Мен де сол жерден, сосын енді қоғам шулап жатқасын, әлеуметтік желіден қараймыз ғой енді. Сосын бардым, естідім сол бір Құтай қыз осындай аяғынан айығып қалды деп. Динара дейтін қарындасымыз, осын кішкене уақыт өтсін деді. Мен адам деген депрессияға тұрғасын, оған барып спортшылар айтсын, тағы ыңғайсыз енді. Келе келе бізде де тәжірибе жиналды, жүгіріп барып мен далада жүріп кетіп жатқанда бір ақсандап бір кетіп жатса жүгіріп баратыным бар. Барған кезде бауын тауып, бауын тауып сөйлесіп отқан кезде айтады, мен мүгедек емес, просто аяғым ауырып қалды дейді да. Сондайға тап қаласың, сол кезде қысылып қаласың әрине. Енді мүгедек деп ойлап қаламын енді, сосын сондай болып қалмасыншы деп неғыламын да. Сол күні бір жыл өткіздім ғой деймін. Жыл өткізгеннен кейін жаңағы видеомен мына команды етіп алып барамын. Команда жақ мамасынан бірінші алдынан өтемін, сосын әкесінің алдынан өтемін.
Осын мамалар қуанып, "Мә, ол жақсы болды" деп. Енді қызға жеткізу керек қой оны. Со Динар дейтін қандасына барып, бір ай ма, екі ай ма осы қасында болды. Көмектесіп, жаңағыдай сөзбен, мотивация дейді ме, осылай жылы сөзбен деген. Қазір ол қызымыз теннистен Қазақстан чемпионы. Енді ұлттық құрамаға қазір дайындалып жатыр, бірақ ұлттық құрамаға кірді деп естідім. Қазір бапкері бар, Нұржан дейтін жігітіміз осы неде Ақтауда. Енді ана өскен сайын өзінің жеке бапкерлері болады, енді мен бір өзім бәріне жете алмаймын. Сол бапкері қазір ұлттық құрамаға документін дайындап отыр енді. Яғни сізден бастау алған жастарымыз қазіргі таңда уже ұлттық құрамаға келіп жатыр. Бәрекелді. Екінші баламыз бар. Естімейді, сөйлемейді дейді ғой енді. Гулхан Имой дейді орысша. Нұржан дейтін. Сол жігітіміз ядро дейді легкий атлетикадан. Одан да сол Қазақстанда жүлделі орында екінші орында финалист, сол ұлттық құрамаға сол үміткер деймін ода. Ол да қазір мысалы көп жастар бізде өзінде білмеймін қандай мотивация бар екен, ол жағын енді жігіттер өздері айтып жатыр. Вообщем чемпион бәрі айтады. Яғни Маңғыстаудан шыққан жастарымыз қазіргі таңда осы ұлттық құрамада өнер көрсетіп жүр. Бәрекелді. Осы енді Қазақ паралимпиадасына қамқорлық қалай бізде? Мемлекеттен, үкіметтен немесе осы бизнес саласындағы аға бауырларымыздан бізге көрсетілетін көмек бар ма? Қазіргі таңда енді мен мана әңгіменің басында айтып кеткенмін ғой, мысалы басқа спорттарда реклама қажет бітсе бәрі танып, мысалы боксқа бар баға деген сияқты, оларда несі аудитория ауқымды. Иә. Иә, ол олимпиаданың өзін бәріміз қанша спорт болсақ, мысалы футболға ешқандай жанкүйердің өзі жетіп жатыр. Бізді қазіргі таңда мынау еңбегіміздің жемісі деп білемін. Қазіргі таңда мына демеушілік жағынан ел ағалы дейді, кәсіпкерлер жағынан, қазіргі таңда мына әкемат жағынан бізде өзенде Өзенмұнайгаз мекеме бар ғой, компания. Сол мекеменің үлкен үлесі қосылып жатыр қазір. Бізге алланың қалауымен міне бір екі жылдың төңірегі болып үлкен дербес поста салып беріп жатыр. Енді ол аяқталды, енді жақында бір документтері бар, соны реттесе осыны арнайы мүмкіндігі шектеулі балдарға үлкен профессиональный Қазақстанда осы үшінші мекен, төртінші мекен салынып жатқан Жаңаөзен қаласын салып беріп жатыр міне. Осы ел ағаларының, яғни барлық жағдай жасалған сіздерге спорт кешені. Иә. Бізде балдарға айтамын ғой, бізден әрекет жасайық, Алла тағала алып келеді жақсы жерге. Мына жақсы адамды жақсы адам кездестіреді дегенде, біз қазір отырып алып ойбай аяғым жоқ, қолым жоқ дей берсек, ол жоқ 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 мен біте береді да, ол спорт зал да болмайды, медаль да болмайды. Иә, біз айттым, балдарыма айтамын жиналып. Мен әр уақытта тренировка келген кезде бірінші түсіндіру жұмысын жүргіземін. Ол үйден шаршап келеді, депрессия болады. Теңізге барайын десе қысылады, дос енді қысылады ғой, енді бір жағын кемшілігін көрсеткісі келмейді. Қазір біздің балдар көрсете береді, болды, түсіндік та уже. Оказывается, біз өзіміз екен ғой шағаласып жүрген деп та. Яғни бір-бірімізбен қазір жиі араласып тұрамыз ғой біздер. Жиі. Көп араласамыз. Олар тек қана жұмыс есебінде емес, отбасылық, жанұялық, достар болып әрдайым бірге жүресіздер. Ал енді осы біздің алдағы жоспарымыз қандай? Осы күнге дейінгі барлық жарыстарды айтып өттік, жетістіктерді айтып өттік. Алда қандай жарыстар, қандай олимпиада, қандай жоспарлар бар? Лицензия алып жатырмыз. Иә. Сол жөнінде айта кетсек. Енді біз осы спортқа бапкер қылып тағайындады ғой мені. Құлышев Нұралы ағамыз бар, жаңағы Амандұрлы бар, өздері жиналыс қылып. Мен негізі мынау қағаз жағын емес, мынау балдармен жұмыс, адаммен жұмыс жағын мен соған кішкене бүйрегім бұйтып тұрады да, ана қағаз жағына көп акиматқа бару жаңағыдай бір сен көп ондай жоқ, мен мойындаймын, мен ол бәрі де біледі. Енді өмір бәрін үйретеді деген, оған да үйреніп кеттік, енді пісіп кетті. Қасымда жаңағы Бектұр Бейсенов, Бектұр дейтін інім бар, ол да қазіргі таңда үш шәкіртім бар, Бейсенов Бектұр, Бақтықожа Орысбаев, Бақтықожа Онаев Ержан. Үшеуі бір қиын жағдайда жүргенде бірге кездестік. Үшеуі осы Қазақстан ұлттық құрамасына кіріп 32 мемлекет қатысқан осындай азиатский ойында үшінші орын алған. Сол үшеуі бір төбе болып жүр қазір. Қазір біреуі көмекшім болып жүр, біреуі жан-жағына көмекші, біреуі кәсіпкер. Құдайға шүкір. Яғни өзіңіздің шәкірттеріңіз әрдайым өзіңіздің жаныңызда. Жанымда жүр, табылады ол әрдайым. Қандай қойды волейболдан алшықтаса да, қазір бизнесте мысалы Орысбаев Бақтықожа дейтін бір шәкіртім бар. Гүл бизнесінде қазір махаббат сыйлап жүр десем болады, бәрі жерге шуағын шашып деген сияқты. Ал енді алда қандай жарыс бар бізде? Алда қазіргі таңда біз сол балдарға бұрын айтатын, осындайға жетеміз, біз де олимпиадаға барамыз, біз де неге барамыз, ең мықты спорт зал бізде болады, ең мықтымыз осында болады деп бір айтатын бар енді шайдың басында, енді өзіміз соның бәріне жеттік деп айта аламын.
Ендігі таңда осы алдымыздағы күні кеше жаңа айтқан 28 жыл күткен, ағаларымыздан кейін күткен лицензия, Парижде болатын 2024 олимпиада ойындары бар. Міне күні ертең жол жүріп баратыр, азиатский игр дейді. Қай қала? Гуанчжоу дейтін, Қытай қаласында. Қытай қаласында, яғни сол жерде азиатский игр болады, жаңағы Азия ойындары. Сол жаққа баратыр міне. Ол да біз арманымыз, Алла қаласа ол жерден енді ел ағаларының батасын алдық. Күні кеше облыс әкім батасын алдық. Узимнагаз директорын Қиялбаев, Нұрдәулет Қиялбаев ағамыздың батасын алдық. Қала әкіміздің батасын алдық, Айбек Қосуақовтан. Осылай осы ағаларымыздың батасын алып, қазір жолға шығып баратырық десек те болады. Міне енді қазір қанды. Балдарымыз да енді ауылда жат, тақым қысып жатады деп ойлаймыз. Қалған ал енді біздің осы тікелей эфиріміздің уақыты да жақындап келеді. Айтар алғыс тілегіңіз болса, мархаба. Я мен қазақ алдыңғы ұстаздарымызға, осы бауырларымызға ең бірінші мен Қылышбаев Амандұрды ағамыз бар, осының себепкері болған, бүткіл Қазақстанға себепкер болған, кейбір облыстардың ашылуына да қарашаңырақ десем деп отырмын. Жаңаөзен негізі былай көп жердің қарашаңырақ. Осы жерден көп жерге себепші болып сол кісіге алғысымды айтамын. Осындай бізге ашып бергеніне, мотивация беріп, осындай жол көрсеткеніне. Одан кейін Тұрбаев Қосаман дейтін ағамыз бар, ол кісі жалғастырды осы саланы. Содан кейін осының бәріне ұйытқы болған Құлышев Нұралы дейтін ағамыз бар. Қазіргі әлгіде олар ойыншы. Қазір бізбен жарысып жүр екен. Осы маңғыстаулық ағамыз ғой. Маңғыстаулық ағамыз, ол Құлышев Нұралы. Жасы 63-те болса да біздермен әйтеуір поляда жарысып ойнайды. Мен айтамын, молодец деймін де. Енді осыларға қарап қалай біз өспейміз? Осы ардагерлеріміздің барлығына рахметімді айтып келеді. Сосын ұлттық құраманың бас бапкері мына біздің Маңғыстаудан балдарды шақыртып, осында енді олар шешеді ғой, мысалы кім барады, кім бармайды. Сол бізді мені жаңағыдай тренер қылып, аналитик қылып шақырып, өзі қасына жаңағыдай айтқанда қалай айтамын, көмекші ретінде шақырғанда алғысым шексіз ол кісіге де. Енді мына қала әкіміне Асқар Нұрғайы ағамызға, өзі қаламыздың әкімімізге Әбек Қосуақ ағамызға, және Узимнагаз директорыне Нұрдәулет Қиялбаевке, сосын күні кеше көмектескен Қазмұнайгаз президенті Мағзұм ағамызға рахметімді айтқымыз келеді. Барлық демеуші болған жандардың барлығына үлкен рахметтеріңізді айтасыздар. Ұмытып қалғандарым бар шығар, енді соларға да рахмет. Бәрекелді. Ал енді біз де сіздерге сәттілік тілейміз. Осы алдағы жарыстарға, күні ертеңгі Қытай қаласындағы жарыстардың барлығына жеңіспен оралыңыз деген тілегіміз бар. Жігерлі жандардың жетістігі көбейе берсін дейік. Ал енді құрметті телекөрермендер, бүгін міне алға мүгедектер спорт клубының ойыншылары мен жетекшісімен керемет сұхбат болды. Біздің де уақытымыз таяп қалды. Маңғыстау телеарнасы, төрлетіңіз бағдарламасы келесі кездескенше, қош аман, сау болыңыздар.